Азан болыпты. Ема, үйім деген шіріп жатыр. Үйімнің бүкіл жерлерін тор басып, мына нелер, мебельдер түсіп, есік сынып деген, бәрі сынып жатыр. Мәссаған, не істесем болады? Әлде Алиэкспресстен заказ беріп, блоктарды жаңартып, не істесем екен? Хей, бәріңе сәлем, достар! Мен Аман KZ. Қалайсыңдар, достар? Қош келдіңдер менің жаңа видеома, достар. Түсінбей жатқандар болса, сразу айтып кетейін. Мен деген, короче, достар, бұл мен деген, мен бұл менің бұрынғы ескі мирім ол десек те болады. Осы мирда мен, короче, деген, бірақ видео, бұл мирда видео түсірмеген болатынмын. Енді видео түсіремін шештім. Осы мирға келіп, енді мен өзімнің кузницамна келіп едім. Кузницам деген шіріп, ішінде бүкіл заттар түсіп жатыр екен. Сол енді бүгінгі видеода мен деген осы кузницаны жаңартатын боламын деп ойлап тұрған сияқты. Енді, достар, сіздер деген лайк басып, тіркеліп, комментарий жазып, активті тез тез көтеріп тастасаңыздар, өте керемет болушы еді. Және де осы демалыс, 3 ай демалысқа шықпай жатып, хотя бы 100 подписчик болмаса да, 50 подписчикке тез жеткізіп тастасаңыздар, өте керемет болушы еді мен үшін, достар. Және де мен конкурс ойнатқалы жатырмын. Осы конкурстың шарттары: тіркеліп, лайк басып кетіп, комментарийға плюс қойып кетсеңіздер болады. Мен осы үш адамды рандомнан таңдайтын боламын дағы, менің өзімнің ең кереметтей модтарымды сол үш адамға ссылкасын жіберіп, короче, менімен ойнай алатындай қылып, миріме кіргізіп, серверіме кіргізіп беретін боламын. Тез тез лайк басып, тіркеліп кетіңіздер. Бұл конкурстың жауабы ертең неме болмаса арғы күні айтатын боламын. Ал енді біз деген өзіміздің видеомызға кеттік. Міне, менде мынау бар екен. О, енді осымен Алиэкспресстен заказ берейік. Ой, ілініп қалдым маған. А, так, менде не меч бар? А, мен қазір деген, достар, мечпен бірге заказ бере салсам ба екен деп тұрмын. Әйтсе мыналардың бәрі тек мечпен ғана да, қылышпен, короче, сонымен ғана сынады. Қазір мен кірейін. Аванна өсіп болған қазір. Так, Алиэкспресс, мына сағат деген 2 болып жатыр. Қазір мен беремін. Міне, болды, все, заказ бердім. Енді сағат 2 әлі. Мен енді оған күтетін боламын. Оған дейін ұйықтап алатын шығармын, бас деген ауырып отыр. Мынаның бәрін, мына жер сасып жатыр, достар. Қоя бер, қазір кейін істеймін. Қазір ұйықтай тұрайық. Ей, кім бар? Ашыңдаршы тез! Мен келгеніме бір сағат болды. Ой, так, мынау қайсысы? Е, айтпақшы, сағатты көрейікші. Мебель әкелетін адам кеп қалмап па еді, курьер кеп? О, кеп қапты. Уже сағат деген 6 болып жатыр, достар, уже деген. О, міне, ассалаумағалейкум, қалайсың, е, житель? Короче, деген, бұл бәрі қанша болады, бұның бәрі деген? Ей, саған 22 изумруд. Не себептен? Сен өйткені ютуберсің, мені Ютубқа түсірсең болды. Ой, жарайды, рахмет, житель, саған. Міне, саған неңді берейін, изумрудыңды. Так, все, давай. Енді мен мына жерден инструмент, о, мені мечтерімді алып, сен бара бер, мен өзім мыналарды істеп бере беремін. Ой, ой, рахмет. Так, мыналарды бірінші мынаны ала бастайық. Оп, оп, ана курьер кетіп қалып па еді? Міне, так, ала барамын, ала тастаймыз. Анау курьер кетіп қалып па еді? Ойбу, кетіп қалыпты ғой, уже кетіп қалған ба, не анау деген? Так, мен ала берейін өйстіп. Мыналарды аламыз, мына жерлерді күрекпен алып саламыз өйстіп. Мына, о, үй деген жаман шіріп, бүкіл нелер құлап. О, мына қылышпен әдемі алмайды екен. Алып тастайық өйстіп. Бағанағы жительдерге рахмет. 22 изумрудың ғана бар еді, не істесем болады деп тұр едім. Сен ютуберсің деп маған Бере салып, мені ютубқа түсірсең болды деп. Короче, достар, активті көтеріп тастайықшы. Сосын тез-тез 50 подписчикке жеткізе салсақ, өте керемет болушы еді маған. Сіздердің подаркілеріңіз болсын. 50 подписчикке тез-тез жеткізіп салып, тіркеліп, лайк басып кетсеңіздер, сол мен сіздердің өте керемет подаркілеріңіз болушы еді. Мына инструменттерді таптай салайық, мынаны да сала саламыз. Мына ағаштарды алайық. Мына жерді былай істейміз. Ой, болмай қалды, мынау дұрыс қойылмай қалды. Кәні, былай істейміз. О, әдемі болып баратыр. Есік бар ма екен бұлда? Мына бірінші булыжниктерді істеп ала тұрайық. Бұл булыжник деген көп уақыт алады ғой, әйтпесе. Істейміз. Мына жерлерден үй деген жаман шіріп жатыр. Ананың астына даже блоктар бұзылған ғой, қарасаңдар. Өте әдемі қылып үйімізді жасап аламыз. Ей, мынау қандай железо? Менің үйімнің астында железо бар ма еді? Че за? Ей, ей, ана жерді қараңдар, достар. Саты көріп тұрмын. Так, мына жерді жабайықшы, тоқта. Мына жерде бір нәрсе бар. Ашамыз. Ей, мынаны қараңдар, достар, мынаның ішінде бір нәрсе бар. Менің үйімнің астында. Қараңдар. Так, кіріп көрейік жайлап, не бар екен. Ё-моё, достар, мынаны қараңдар. Менің үйімнің астында деген мынандай тарелка. Мынау бұрынғы заманнан келе жатқан зат па сонда? Мына не сундукта? Ашып көрейікші. Йо, достар, мынаны қараңдар. Ішінде 24 алмаз. Мына екеуі не, білмеймін. Қазір көрейікші сыртқа шығып. Мә, достар, мен деген үйім шіріп жатыр десем, үйімнің астында бүкіл байлық жатыр. Мен оны білмеппін да, достар. Мынау не тағы? Бұның киімі не болып кетті? Мә, мынаны қараңдар, достар. Қазір сіздерге былайынан көрсетейін. Көрінбей жатса, былайынан. Мә, мынаны қараңдар. Маған әдемі жарасады ғой, достар, кәдімгідей. Мынау не тағы? Қолымда дәу болып тұрған. Мынаны бүйтіп қоя салайық. Вау! Мынаны қараңдар. Мынау деген, достар, Санстың. Санс деген білулерің бар ма? Короче, деген бұл Санстың мына костюмі. Ема, достар. Менде деген 24 алмаз бар. Менің үйімнің астында деген бұның бәрін кім жасырған екен? Бұрыннан бері қалып кеткен бұның бәрі. Қараңдаршы, достар. Так, бағананы тағы бір мынаны шешіп қоя саламыз. Мынаны бүйтіп алайық. Бағана деген тағы бір бәлелер, нәрселер көрдім мен. Мынаны холодильник дегендер, короче, соларды алып ала салайын. Так, оп, оп. О, мә, мынау деген өте керемет қой. Мынаның бәрін алып аламыз. Мынаны алып аламыз. Мына 1000 сағат бұзбай ақ былайынан. Оп, оп. Мынаны бұзамыз, бұзамыз. Мынау как раз менің үйіме керек заттар ғой, достар. Үйімнің астынан осыншама күшті заттар тауып алғаным, қуанып тұрғаным қараңдаршы, достар. Мынаны железалар бар. Бұның бәрін кім жасырды екен? Маған сол қызық болып тұр. Бұның алдында мен ютубқа отырып жүрген кезде біреулер тұрды ма менің немде, кузницамда? Походу, тұрған сияқты. Так, ол мені қызықтырып тұрған жоқ, бірақ та мен деген мына заттарды алдым. Главное, кеттік енді үйіміздің. Бұл жерді жауып тастайық. Әдемі қылып қылдыртамыз мыналарды. Түстерін де алып тастайық тағыны. Тез-тез әдемі қылдыртып, үйімді енді мына жерлерді алып, үйімізді әдемі қылдыртамыз. Мына блоктар қайда екен? Тағы блоктар бар ма? Мына блоктар. А, міне, міне, достар. Қараңдар, міне. Мына жерде дубтар бар. Мына дубтармен мен қазір деген жасап аламын. А, достар, мына маған бір ой келді. Мына дубтармен мен деген қазір өзіме деген не жасалмаймын ба? Есік, яғни дверь жасап алатын боламын қазір. Есікті қалай жасайтын еді? Міне, ала салайық өйстіп. Міне, достар, үйім деген әдемі болып қалды. Іші деген тазарып, бәрі деген. Енді ана заттар керегі жоқ, алыңдар, мыналарды сап тастай саламыз. Үйіме деген тажын жаңадан заттар үйімнің астында. Бүгінгі видео өте қатты маған ұнады. 24 алмаз, көптеген қызықты заттар тауып алдым мен деген, достар. Мыналарды алып, үйімізге бүйтіп жайғастырып қоя салайық. Мына жерге, мына жерге, хотя бы мынаны бүйтіп қол жуатынын қылып қылдыртып, мына жерлерге жоқ, әлде иә, өйстіп тұра берсін. Сыртта мына жерге мусор, мына жерге бүйтіп бүйтіп қылдырта салайық, бүйтіп қойдырып, мына жерге, мына жерге, былай былай. Короче деген, достар, осымен видеоны аяқтайтын шығармын. Видео ұнаса, сіздер лайк басып, тіркеліп кетіңіздер. Тез тез 50 подписчикке осы айда жеткізіп тастасаңыздар, өте керемет болушы еді. Активті көтеріп, лайк басып, тіркеліп, подписаться етіп кетіңіздер. Конкурстың жауабын арғы күні айтатын шығармын. Күн сайын видео түсіруге тырысатын боламын. Және де басқа да дауыстарға мән бермеңдер, достар. Ал енді сіздермен болған мен, Аман KZ. Видео ұнаса, лайк басып, тіркеліп кетіңдер. Қош, сау болыңдар.